Ё-моё, мә, жүрегім айнып кетті. Ұрдыр. Ей, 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 не істедің, ей? Машинамды құсып тастадың да, ишак. Е, сен төлейсің. Ё-моё, жаңбыр жауып жатыр ғой, хорошо. Е, е, ағай, анаға дейін ұшып кетпеген шығар енді, құсқан мен мияққа Иә. құстым ғой. Ана жаққа машинамен тиеді ғой төбесіне. Жаңбыр жауып жатыр, хорошо что. Жел тұрып жатыр екен ғой, желден ұшып келгенде, е, қаяқтан білемін енді, қуасыз ба? Жаңбыр жауып кетті ғой. Мен кетмей өзім үйіме. Жаңадан. Құртсаң құр шығарсыз. Зыбы десе. Ұйқы бермейді да бір. Ол бірақ өзі нормальный жігіт екен, иә, танысып алу керек еді. Эй, ё-моё. Так, кеше құсып бір, ё-моё, так, мына жақта кеше жаңбыр жауды ма, бірдеңе болды ше, ё-моё. Ұнамай жатыр осы, жаңбыр жауа береді, кеше де, бүгін де жаңбыр жауа береді. Так, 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 тамақ бар ма екен? О, тамақ бар екен. Так, әпшем қайда екен? Әпшем бассейнде жүр ма? Бассейнде жоқ ау сияқты. Меніңше, жұмыстармен кетіп қалған сияқты. Нем, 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 нем. Нем, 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 нем. Маған не же дайындап кеткен? Жареное говорение. Қойдың етін дайындап кетті маған. Молодец, әпшем. Әпшем мені ойлайды ғой, маған мені ойлайды. Так, бассейнде ешкім жоқ, а? Әдемі сатып алып, әпшем жақсы болды ғой. Так, әдемі сатып алған. Так, ауыл тыныш сияқты, иә? Пш. Ах, жақсы ұйықтады ғой. Е, түрі. Е, не ұрасың мені? Не алып жатсың талдың астына тал шалқай түссе? Е, е, шаршадық қой біз. Қатты шаршадық. Е, сен кешегі емессің ба? Мен кеше түнде ма сен көрген сияқты едім. Е, машинаң сен құсып жіберген мен ше? Иә, иә, немене құсып жібересің? Әлде жоқ бір ауру бар ма сен? Қаяқтан білейін енді? Білмеймін ғой, сол соңғы кезде құсып жүрмін көп. А, менің атым Чинфу. Ченфу? Мен Кореяда, Оңтүстік Кореяда дүниеге келгенмін. Менің ата анам жақсы тәрбие берген. Мен балалармен көп ойнай бермеймін. Сондай бала болатынмын. Ай, голубой, голубой. Қыздармен ойнамаймын ешқандай баламен. Балалармен деймін мен. Қыздармен болсын, балдар болсын. Сонда не, Мен жалғыз-ақ болатынмын, жалғыз өмір сүремін. Сонда не, сотка шұқылап өтті ма не өмірің? Жоқ. Не ана артында не бәле, ана алып тастасай, тупой. Ей, ишак, ұрмашы, тұра берсін. Кейін атып тастаймын. В общем, сенің үйің қайда? Анау емес па? А, ол әпшемнің үйі. Мен атым Сорпагүл, танысып қояйық. Сорпагүл? Мен мисс 2021-мін, таныған шығарсың. Жоқ. Е, танымадың ба не? Қалай танымайсың? Е, мен бірінші рет Қазақстанға келіп отырмын. Қазақстан жайлы онша біле бермеймін. Түсініп қойшы. Мен Қазақстан жайлы қыздары, ең әдемі қыздар жайлы біле бермеймін. Мен бірінші рет келіп тұрмын. Қазақстаннан келсең, көтің қыс жүр. Бітесің ба өзі? Жоқ. Бітесің ғой, е, ойнамасай. Жоқ, сен бітесің, танымайсың. Е, Қатарында емеспін. Е, сен бітесің ғой, мә, шунен. Ойбай, ұрмашы, ей. Мә, басына, мә. Ұра бермеші, қазір саған бір ұрам. Просто қызсың да. Е, қыз болмақшысың ба не? Ұрайын десем, қазір аңырайсың. Қызды ұра болмайды. Е, кетші, кім аңырайды, не? Тыныш отыр сен, аузыңа ие болып сөйле. Сен немене менің үйіме рұқсатсыз келіп отырсың? Үйің жақсы екен, е, базар жоқ, келіп тұрамын үйіңе, если что. Рұқсатсыз келмейсің бірақ. Өзім білем. О, джакузиңе түсіп алсам бола ма? Болады. Давай. Бір минуттай тұрсың. Е, сен жындысың ба не? Ұрып жатсың, тупой. Мияққа түс та, қазір сен де сол сияқты қинайын ба? Психсың ба? Как-то бір ауру шығады. Сен жасың псих, қуасың ба? Мен көп сөйлемейтін бала емеспін. Мен көп сөйлемеймін. Мен ата ана әлемдегі ең сұлу, ең әдемі адамдар. Мына біраз нервына тиейікші, моя. Кетші шығар сен, Қазақстан қыздар жақсы десем. Мен кәрістердің балдар жақсы екен десем, бұзық екен ғой жаман. Е, мен бұзық болып тұрған жоқпын. Мен саған мінезін көрсетіп жатқан жоқпын. Кірме, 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 кірме. Есік ана жер ашық тұр ғой. А, есігің ашық. Е, береші. Ау. Ма? Сен ғой жынды. Кірмеші вообще. Бас жасамаймын деймін мен ана. Тупой. Так, мен сөзімді естіп жатқан жоқ сияқты. Опа. Ода пистолет бар ма, не? Ё-моё, пистолет бар болса, кішкене нормально сөйлесу керек. Пистолеті бар болса, так ағым айтып беремін онда. Мен неғып қорқып жүрмін? Ё-моё, Нұрдәулет бар, әпшем бар, қатып тастайды да. Өзім де күшім жетеді ол щеголға. Пистолет, автомат болмаса анау. Так, черттан автоматын тартып алу керек бүгін одан. Ё-моё, как будто кәріс жігіт. Осымен. Ештеңе, ештеңе. Мен басқа жігітті айтып жатырмын. Не, менің үйіме рұқсатсыз кіріп жатсың. Сен де кірдің ғой. Кетші ар менің үйімнен. Еще жындан бәле. Блин, сен менің көршім болып тұрып жатсың ба еще? Ё-моё, еще ең жақын көршім болып тұрып жатсың ғой сен менің. Үйін өртеп кетсем бе екен? Аузыңа. Аузыңа ие бол, сөйле. Ей, стоять, сол жеріңде тұр. Болды, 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 болды. Бар, табаныңды жалтырат, блин. Е, менің үйіме кетші, мен өзім үйім. Мен сенің үйіңнің қасында тұрмын ғой, үйіңе кіремін. Есік жауып алмасам ба екен осы? Сәл логика деген білетін шығарсың. Білмеймін логиканы. Вот білімсіз бәле. Кетші ар. Так, мен жатамын, достар. Ё, шаршап кеттім, ұйықтаймын.